Ya ıstıkta ülkede azıqtülük korporasiyasının başlar ustalsa, oğun tüstükte on kımbattap jatır. Şimkentte bir kabı ayağısından birden 4-5 mın tengege köterilip şıға geldi. Osıqan baylanısı endi naubayxanalar da nan bağasına üsteme qosuğa mäjbir bolıp otur. Dükkenlerde onun tür türü var, jetkilikte, bırak bağası bұрынғы da емес. Birinci сұрыптың оның bir қабы 8-8,5 мың теңгеден сатылып келген, бұл апта бірден 12-14 мыңға көтерілді. Бұл жағдай әсіресе зейнеткерлермен табысы аз, тұрмысы төмен отбасыларға қиын соқты. Сататын затымыздың бәрі ұн өнімдерімен. Сондықтан біз қымбаттасақ, енді халыққа қиын ғой. Халықтың қалтасын ұрады. Бекер қымбаттатпай, жұмысшылар бар, істейтіндер бар, қарайтындар бар, қызметкерлер оларға ақша беру керек қой. Сола қолын жабу керек қой. Енді жай қара халқы ауырық деді ғой. Бір қабын ұсындық негізінде бұрынғы бағасының өзі 8000-7000 теңге болушы еді. Қазір 2 есе, 1,5 есе қымбаттап кеткен. Оның қымбаттауы нан бағасында өсірді. Пәтердің дүкендегі сатылу уақытына 10 теңге қосылды. Әзірге әлеуметтік маңыздағы азық-түлік түріне жататын қауіпті бөлген нанның бағасы бұрынғыша өзгеріссіз. Ұн сататын орындар мұны әлемдегі геосаяси жағдаймен байланыстырып отыр. Бұған дейін өз тауарларына демпингтік саясат ұстанған көрші Ресей енді экспортқа шектеу қойған. Оның салдары Қазақстан нарығына бірден әсер етті дейді мамандар. Оннан кейін іле-шала қантында қымбаттауының себебі осында жатыр. Шекердің 1 килограмына 100-150 теңге қосылды. Қазіргі таңда жаңағы ол өнімнің келмеуіне байланысты бір қатар тауарлардың жаңа несі баға ауытқу байқалды. Ал біздің тұрақтандыру қорынан және де біз мынау продкорпорация дейміз, азық-түлік кемшілік корпорациясынан келген бидай есебінен осы тауарлардың біз бағасын тұрақтандыратын боламыз. Шымкенттегі 30-ға жуық наубайхана нан қауымдастығына мүше. Олар қала халқының сұранысына сай тәулігіне 140 мың қауіпті бөлке пісіреді. Сондықтан ұнның қымбаттауы жұртшылыққа қатты әсер ете қоймайды, дейді билік өкілдері. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.